Кім лайк басады, Құдай тағала лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандарды ештеңе айтпай ақ қоямын, өздерің біліңдер. Өте маңызды ақпарат. Алақайлап, сүйіншілеп отырып айтатындай өте маңызды ақпарат. Ол Америка президенті Джо Байден Киевке сапарлап барып қайтты. Жарияланбаған тұтқиыл сапар. Ендеше осы ақпаратты сіздерге біз аударып жеткізейік. Бұны тексті дайындап, аударып, Фейсбукке салып қойдым, мен соны сіздерге оқып берейін. White House, wh.gov, White House, Ақ үйдің сайтындағы Statement from President Joe Biden on Travel to Kiev, Ukraine. Джо Байден, Америка президенті Джо Байденнің Киев, Украинаға сапар туралы стейтменті. Өте жағымды жаңалық. Өте жағымды жаңалық. Қысқасы, біз бұғанға дейін айтып келген Ресейдің шипасы бітті, Путин бітті дегенде, ол үздіксіз, ол Путин жаңағы құмырсқа емес қой, бір мыжыса жаңағы құрый салатын. Ода қыруар ақша бар, соғысқа дайындалған, мұнай мен газды 20 бәлен жыл сатып отырып жинаған ақша, әлемдік екінші үлкен империя болды. Енді соны құртып, ең соңында шипасы бітіп, Ираннан дрон сатып алатын, солтүстік Корейден қару сатып алатын, Қытайдан чип сатып алатын қалға кеп қойды. Мынау айналдырған 50 миллион Украинаға, міне оның 10 миллионға жуығы босып кетті. Соның өзіне шамасы жетпей, кәдімгідей титықтап қалды Путин. Енді осы мына сапар өте маңызды. Мен оны алдымен Джо Байденнің осы сапар туралы стейтментінің аудармасын міне Фейсбукте аударып жариялаған, Ютубта аударып жариялағанымды оқып, аудармасын. Сосын сіздерге осының мәні мен мағынасын айтып беремін. Президент Джо Байденнің Киевке, Украинаға сапар туралы мәлімдемесі Ақ үйдің веб-сайтынан аударылды. Әлем Ресейдің Украинаға жауыздықпен басып кіруінің 1 жылдығын атап өтуге дайындалып жатқан кезде, мен бүгін Киевте президент Зеленскиймен кездесіп, Украинаның демократиясы, егемендігі мен аумақтық тұтастығына мызғымас және бұлжымас адалдығымызды растаймын. Путин 1 жылға жуық уақыт бұрын шабуылын бастағанда, ол Украинаны әлсіз және батыс екіге бөлінеді деп ойлады. Ол бізден асып түсе аламын деп ойлады. Бірақ ол қатты қателесті. Бүгін Киевте мен президент Зеленскиймен және оның командасымен Украинаны қолдауымыз туралы кеңейтілген талқылау үшін кездесіп жатырмын. Украина халқын әуе бомбаларынан қорғауға көмектесу үшін артиллериялық оқ-дәрілер, қару-жараққа қарсы жүйелер және әуе бақылау радарлары сияқты маңызды жабдықтардың кезекті жеткізілімін жариялаймын. Мен осы аптаның соңында біз Ресейдің соғыс машинасынан жалтаруға немесе оны қайталай толықтыруға тырысатын элиталар менен компанияларға қарсы қосымша санкциялар туралы жариялайтындығымыз туралы хабармен бөлісемін. Өткен жылы Америка Құрама Штаттары бұрын соңды болмаған әскери, экономикалық және гуманитарлық қолдау арқылы Украинаны қорғауға көмектесу үшін Атлант мұхитынан Тынық мұхитына дейінгі елдердің коалициясын құрды және бұл қолдау әлі де сақталады. Сондай-ақ мен Польшаға сапар шегіп, президент Дудамен және шығыс флангтағы, шығыс қанаттағы одақтастарымыздың жетекшілерімен кездесуді, сондай-ақ Америка Құрама Штаттарының Украина халқын және адами құндылықтарды қолдау үшін әлемді қалай біріктіретініне және бүкіл әлемде бізді біріктіретін Біріккен Ұлттар ұйымы жарғысындағы құқықтар және қадір қасиеттер екеніне назар аудартқым келеді. Ақ үйдің сайты. Бұл мәтін Ақ үй сайтынан қазақшаға аударылды. Видео Украина президенті баспасөзінен алынды деп жарияладым. Байден өзі 5-6 сағат болды. Негізінде Польшаға келетін болған.
бірден жаңағы осыншама уақыт Польшадан пойызға мініп келді. Польша мен Украина ортасындағы пойыздың өзі білмеймін, енді 10 сағатқа жуық болған шығар. Бірақ Америка сияқты супер державаның әлемдік геосаясатқа үлкен ықпал ететін нөмірі бірінші елдің бүкіл дүние жүзінің ақшасын ұстап отырған, бүкіл дүние жүзінің финансын ұстап отырған, бүкіл дүние жүзінің ғылым техникасын ұстап отырған бұндай елдің басшысының Киевке келуі, міне бұл осы жолғы соғыстың 1 жылдығы аясында дүние жүзіндегі ең маңызды, биылғы ең маңызды оқиға ретінде қарауға болады. 2023-тегі ең маңызды оқиға ретінде қарауға. Байденнің сөзін айттық. Бірінші, әуе қорғаныс, зымырандардан қорғаныс. Бұл бірінші кезектегі әңгіме. Яғни ендігі ары Украинада әуе қорғаныс туралы мүмкіндік беріледі. Екінші, анау Камала Харристің өзі айтқандай, Украинаға қаржы десе қаржы, қару десе қару, көмекті аямай береміз деді. 2. Үшінші, бұл жерде Путин қателесті деп анық айтып отыр. Ол батыс екіге жіктеледі деді. Яғни Ресей газына тәуелді Франция, Германия ресейшіл болып қалады. Біз Еуропа мен Американың ортасына жік түседі. Украина қолдаусыз қалады. Киевті басып алып, сосын Мәскеушіл билік орнатамыз деп ойлады деген сөз былайша айтқанда. Бірақ батыс бір болды деді. Біз Американың дейді, өз одақтастарын қалай одақтастыратындығына назар аудартқым келеді дейді. Бұл бір. Екінші, бұл жерде өте маңызды сөз. Путин қателесті деп отыр. Украина тәуелсіз қалпында тұр деді. 2. Яғни бұл Путиннің қарсыластарына да, Ресейдегі кез келген Путинге наразы барлық халыққа, саяси күштерге берілген сигнал. Бұл 2. Үшіншісі, Украин халқын әуеден қорғау мәселесі шешіледі. 3. Төртіншісі, міне Байденнің сөзін аударып отырмыз. Төртіншісі, бұл жердегі мәселе Ресейдің соғысынан қашқандарға, және мүмкін солар қайтадан Ресейді қайталай әскери күшін толықтыратындарға санкцияның жаңа қосымша пакетін жариялаймыз дейді. Ресейдің күшін толықтыратындар деген не? Мен бұны жаңа ағылшыншасынан қайта-қайта оқып отырып аудардым. Ресейдің күшін толықтыратын дегенге мүмкін Қазақстан ілініп кетеді. Енді бірі, мынау Мюнхенде болған жиналыста Блинкен мен Ван Идің, яғни Қытай сыртқы саясатындағы нөмірі бірінші адам Ван Идің, қазір сыртқы істер министрі емес, бірақ сыртқы істер министрлігінен де бір дәреже, жарты дәреже жоғары. Бұл Қытайдың мемлекеттік құрылымын енді өзгертіп тастады, білесіздер. Оны бұдан бұрын айтқанмын, қалай өзгертіп. Енді осы Ван Имен кезіккенде екеуінікі сәтсіз аяқтады кездесу. Қытай мен Американың ортасында. Енді қызығы, Қытайдың сыртқы істерінің нөмірі бірінші адамы, Қытай сыртқы істер министрлігінің төбесіндегі министрдің министрі, былайша айтқанда кезінде Назарбаев Тоқаевтың желкесіне мініп алды ғой, сол сияқты, былайша айтқанда анау бір әзіл бар еді ғой, елде президент бар, ал бізде президенттің президенті бар дейді де. Тура сол сияқты сыртқы істер министрлігінің министрі Ван И Украинаның сыртқы істер министрімен кезіккенде, Украина біздің сенімді әріптесіміз, ақкөк, біз соғыстың тез аяқтап, бейбітшіліктің орнауын, анау-мынау қалаймыз деген сияқты оттаман айтқанмен, енді Ван И Мәскеуге барады деп отыр. Ал Блинкен Қазаққа келеді деген сөз бар, Америкасы. Енді Ван И Мәскеуге барса, ол нені? Ол Путинді қорықпа, артыңда мен тұрмын дейді. Немесе оған тағы да бір құпия заттарды қалай жеткізетінін ақылдасады. Қытай қазір Путинді қалай қолдап тұр? Индияның өзі бір баррель 25-30 долларлық мұнайды тасымал ақысы ішінде. Қытай 60-та 70-80 долларға алып жатыр. Тасымал оның сыртында. Демек, неге Ресейдің мұнайын қымбат қалып отыр? Ресейге ақша беріп жатыр. Бұл жерде Солтүстік Корея арқылы қару беру, Иран арқылы дрон беру, Иранның дрон жасау қабілеті жоқ, ол Қытайдың дрондары. Немесе Иран тек анау-мынау бір-екі бентін бұрайды, бітті Иранның дроны, шахид дроны деп орысқа береді. Бұл жердегі соғыстың артында Қытай тіке тірек болып отыр. Енді Блинкен Қытай екі кеменің құйрығын ұстап жатыр деп анық айтты. Блинкен анық айтты, Қытай екі кеменің құйрығын ұстамақшы. Батыс қазір Қытайды қатты қысып жіберейін десе, орысқа онсыз да
қолтығына кіріп отыр, орысты қолдап отыр, орысты от беріп жаңағы орысқа, Украинға шаба түс деп отырған Қытай. Енді Қытайды солар мүмкіндігінше орыстан арасын ажыратпақ. Енді Блинкен Қазақстанға келеді туралы ресми ақпарат жоқ, бірақ ол неге келеді? Қазақстанда қазір Беларуспен бірге орысқа көмек көрсетіп отырған ел. Бұғанға дейін олар жасырын болса, енді біртіндеп ашыққа шыға бастады. Ашыққа шыға бастады. Енді Блинкен келіп, біздің мынау сұмырай осырақ шалдардың көзін шұқып, әкелеріңді танытамын. Сендердің шетелге тыққан арам ақшаларыңды мен білмейді емес, білемін, әкелеріңді танытамын деп көздеріне шұқып қайтады. Сосын біздің мынау есерсоқ, топас, сәбет сасыған осырақ шалдардың тәубесі келіп, мүмкін біраз уақыт Путиннен алыстай тұруы мүмкін. Ал қазір батыс орыс пен Қытайдың ортасында қысылып отырған Қазақстанға жаңағы тек ескерту берумен шектелуі мүмкін. Немесе бір ақшаларын шынында мұздатып та тастауы мүмкін.